Қоршаған ортаның тазалығын сақтау ортақ іс. Бірақ айналасын айғыздамауға немқұрайлық танытатындар әлде бар. Елімізде 8000-ға жуық аумақта түрлі қалдықтарды бей-берекет төгу фактісі тіркеліп отыр. Экологиялық ахуал біздің өңірде де мәз емес. Сондықтан салалық құрылымдардың бірлескен рейдтік шаралары жиі ұйымдастырылуда. Жабайы жағажайлар мен демалыс аймақтары былай қойғанда көпшілік орындардың өзінде тазалыққа тосырқай қарайтындар бар. Сондықтан Таза Қазақстан жедел профилактикалық іс-шарасы халық көп шоғырланған қоғамдық орындарда жиі ұйымдастырылуда. Бұл жолы қаладағы вокзал аумағында салалық құрылымдардың бірлескен рейді жүргізілді. Мамандар жолаушыларға арнайы жадынамалар таратып, қоршаған ортаны қорғау тұрғысында түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Айта кетейік, профилактикалық іс-шара алдағы уақытта өзге де қоғамдық орындарда ұйымдастырылады. Шара барысында табиғатты қорғау қызметкерлерімен және экология департамент қызметкерлерімен бірлесіп жоспарлар құрылуда. Қызылорда станциясында желік полиция бөліміне қарасты қызмет ету аймағында тазалық сақтау және қоғамдық орынды көпшілік жерді таза ұстау бойынша жолаушылар мен жолаушы азаматтарға жол серіктерге түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Алдағы уақытта осындай рейдтік шаралар жалғасын табады. Мына мамандарымыздың істеп жатқан шарасы өте дұрыс. Мынау табиғаттың тазалығы, судың тазалығы, бүкіл адамзатқа жақсылық. Істеп жатқан шаралары оң болсын, оны қолдаймыз.